Қазір адам қаққан жүргізуші қолға түскен, ол өзінің кінәсін мойындап отыр. Көзді ашып жұмғанша аяқ астынан тіркелген жол көлік оқиғасынан қатты қорыққан жас жүргізуші ізін жасырып қалалық тұрмыстық қалдықтар аймағына көлігін апарып тастаған екен. Полиция қызметкерлері кішкентай қызды қаққан кездегі азамат мінген көлікті бірге іздеуге шықты. Сұр түсті Лада Приора маркілі темір тұлпарды ұзақ іздеуге тура келді. Өйткені жүргізуші қай жерге тастап кеткенін білмей бағыт-бағдарды анықтай алмай дал болды. 4 мамыр күні сағат таңғы 7:15-те 102 пультіне хабар келіп түсті. Әбілхайыр хан даңғылы мен Циолковский көшесінің қиылысында жол көлік оқиғасы орын алып, бір адамның көлік астына түскендігі мәлім болды. Оқиға орнына келген кезде зардап шегушінің кім екендігі анықталды. Жедел іздестіру шараларының арқасында кінәлі жүргізуші алысқа ұзамай қолға түсіп, өзінің кінәсін мойындады. 22 жаса жүргізуші осы жағдайдан соң достарына хабар берген. Өзі Зеленов ауданының Бударин ауылының тумасы екен. Таңертең сағат 7:30 шамасында неге асығып жүріп, аларға сұрақты мездерінен әдейі байқаусызда жас қызды түйіп кеттім. Светофордың қызыл шамын жанған байқамай қалды. Оның енді ата-анасынан бәріне кешірім сұраймын. Әдейі түйген жоқпын. Осында қашып келіп, машинаны осы шөптердің арасын бір жеріне тықтым, жасырдым. Дәрігерлердің айтуынша зардап шеккен қыз бала ашық бас сүйек жарақатын алған. Бүгінде жағдайы өте ауыр көрінеді. Соған қарамастан баланы отаға дайындап жатыр. Эльмира Рахмешева, Айболат Жақыпбар, Александр Грабрев, ТДК Хрейка, телеарнасы.